الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم ذكرنا بما نسينا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün Allah qalasa sizlərimin dərsimizdə arqara jalğastıramız. Sabaq Risalatul Mustarşidin degen kitabdan jalğasıp jatır. İmam Haris Al-Muhasibi rahimallahtın jalpı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislarından, Qurandan yani sahabalardın sözlerinden, tabi'inlerin sözlerinden toptağan bizlerde tora jolğa nusqaushı retinde jazğan kitab et. Osı kitabtı oqıp kele jatırmız. Bugün jalğastıratın mätinimiz İmam Haris Al-Muhasibi rahimehullah bizge mınaday dep ösiyet aytadı. Ve la teşku men huwa arhamu bika ila men la yerhamuka. Sağan eñ meyrimdi bolğan zattı sağan meyrim körsetpeytin adamğa barıp şağımdanba deydi. Sağan eñ meyrimdi bolğan zattı sağan meyrim körsetpeytinge barıp şağımdanba. Bu sözde tüsünudun iki türlü yolu var da. Birinci, jalpı kez gelgen jaratılısqa en birinci meyrim iyesi kim? Allah. Allah'tan asqan eşqanday meyrim iyesi jok. Bunu bizge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mınaday bir hadiste tüsündiredi. Umar radıyallahu anhu aytadı. Bir günü Peygamberimiz joruqtan geldi deydi. Joruqtan dege soğustan geledi. Sol жерден алып келген олжалардың барлығын бір жерге қойып жинаттырып жатты. Және сол жақтан алып келген тұтқынға, пленге түскендерді де алып келді дейді. Сол тұтқындардың арасында бір әйел жүр дейді. Арлы-бері шапқылап жүгіріп. Өзінің кішкентай бауырындағы нәрестесін сәбиін іздеп жүр дейді. Арлы-бері жүгіріп жүрді де өзінің іздеп жүрген нәрестесін баласын тапты да оны қатты құшақтап бауырына басты дейді. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sol bişara ananın özünün balasın jağağıday uayımdap jügürüp jürüp izdep onu bağırına basqanın körödü de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem janındağı sahabalarga aytadı. Qalay oylaysıñdar? Anau ana özünün osı şırıldap izdep jürgen mına balasın otqa tastasa oğan şıday ma? Oğan otqa tastauğa däti bara ma onun dedi. Sonda janındağı turğan sahabalar elbette joq ya Rasulallah dedi. Оның әдетін көріп тұр да, оның сол жердегі ісін көріп тұр. Баласын қандай махаббатпен, мейіріммен іздеп жүрген. Соны жауаптан кейін Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям былай деп айтады. Анау бала өзінің, анау ана өзінің баласын отқа тастамауға қалай дәті бармай, ол өзінің баласына қаншалықты мейірім көрсеткен болса, Аллаһ Тағаланың өзінің құлдарына деген мейірімі ол бұдан әлде қайда артық әрі шексіз деді. Сонда бір ананың біздер енді адам ретінде ойланатын болсақ, анадан басқа бізге мейірім көрсететін зат жоқ жаратылыстың ішінде. Анадан басқа. Әкеден де озып кетеді ананың мейірімі. Енді әке мейірімсіз деген сөз шықпайды ғой. Әкенің мейірімі болады да, бірақ әке баласына мейірімді басқаша береді. Өздеріңіз әке ретінде, өзіміз әке ретінде мысалға анасының немесе өзіміздің әйеліміздің балдарымызға жасап жатқан мейірімін біздер қаттырақ береміз да. Ал аналар көбіне жұмсақ береді. Біздер айтамыз ғой, қиналсын, өлмейді, жасай берсін. Біздің мейірім сондай да. Сол жағынан мейірім береміз да біз. А аналардың мейірімі, қой бір жер ауырып қалады, жаурап қалады, қарны ашып қалады деген сөздермен ананың мейірімі да. Сондықтан жалпы жаратылыстың ішінде ананың өз баласына деген мейірімнен асқан мейірім жоқ та. Бұл біздің түсінігіміздегі мейірім ғой. Ал Аллаһтың мейірімін қараңыз. Бұл өзінің құлына деген мейірімі шексіздік. Енді көп уағыздардан, хадистардан естіп біліп жүрген жастар өздеріңізде Аллаһтың мейірімі қандай екен. Енді бұл өмірде ештеңе жасамаған, бірақ мен мұсылманмын деп жүрегінде шынайы иманы болып, шаңның тозаңдай иманы болғандығы үшін ең соңында жәннаттан, тозақтан азабын көріп жәннатқа ең соңғы шығарылатын адам Аллаһтың мейірімімен шығарылады.
ешқандай оған шапағатшы, ешқандай мүмкіндік табылмайды. Тозақтан ең соңғы шығарылатын адам тек Аллаһтың мейірімімен шығарылатын адам. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның хадисі бар ғой тағы. Сендердің ешбірің амалдарыңмен жәннатқа кірмейсіңдер деді. Сөйтіп, сендердің ешбірің амалдарыңмен деп. Бізде барымыз оның ішінде. Біздің жасап жатқан амалдарымыз өзімізше. Мен қазір сабақ беріп отырмын сізге. Сіз мешітке өтер бір жақсылық үміт етіп келіп отырсыз сабаққа тыңдап. Басқа да салиқалы амалдарыңыз бар. Бірақ бұл амалдар бізді жәннатқа кіргізуге жеткіліксіз. Не болмаса, Аллаһтың мейірімі болмаса деді де Пайғамбар сосын. Сендердің ешбірің амалдарымен жәннатқа кірмейсіңдер. Алланың мейірімі болмаса деді. Сонда сахабалар сұрайды: "Я Аллаһтың елшісі, сенде ме?" деп сұрайды. Өзін сұрайды. "Я, мен де солдың ішіндемін" дейді. Сұныңыз ба? Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның соншалықты амалы егер Аллаһтың мейірімі болмаса, оған жеткіліксіз болған болса, онда біздер әлбетте Аллаһтың мейірімін үміт қыламыз. Мына имам Харис аль-Мухасиби рахималлаһтың айтқан сөзін біз бірінші Аллаһтың мейірімін еске алып түсінеміз. Яғни бізге анамыздан да қатты мейірімді болған Алла Тағала болған болса, одан төмен заттың барлығы, жаратылған нәрсенің барлығының мейірімі ол Алланың мейірімімен салыстырғанда ол жоқ деген сөз да. Енді біз Алланы басқа біреуге шағымданбауымыз керек болады. Аллаһтың бізге мейірімін басқа біреуге шағымданбау керек болады. Аллаһтың бізге жасаған ісін жаратылысқа барып уәж айтуға болмайды. Алланың ісін тек Аллаға ғана айтамыз. Біздің ереже осылай. Бұл сөзді екінші біз бір жорамал жасап түсініп көрейік пендешілікпен. Бізде қазір қоғамда көп қателік алатын нәрсе бар, осы жерден соған да бір сабақ шығарайық. Кейбір жас жігіттер бар да, достарымен, өздерінің класстастарымен жақсы бауыр араласады. Өздерінше бір арада бір родной деп не қылады ғой, өздерінің бір сөздері бар ғой, жалпы бір-бірін лақтырмайды, тастамайды деген сияқты. Бірақ ол ойлайды, мен бауырым мен үшін тұрып береді. Жақсы шығар, бауыры шынайы шығар, тұрып беретін шығар. Бауырым мен үшін мейірімді, мен үшін шынайы деп ойлайтын шығар. Бірақ сенің анаңдай, әкеңдей бола алмайды ғой. Түсіндіңіз ба? Кейбір бауырлар, класстастар отырып алып, өздерінің араларында анасының жаман әдетін айтып отырады. Әкесінің жаман мінезін айтады. Түсіндіңіз ба? Жеке мен былай сипаттап ешкімнің атын атпаймын ғой, өрнек мысал болсын деп айтамыз да. Көп адамдардан солай кездесеміз. Жаңағы өзінің әкесінің бір жаман сипатын айтып отырады. Анасының жаман сипатын айтады. Бұл былайша айтқанда бір бала үшін бұл өте үлкен айыпты жаман қателік іс бұл. Егер сенің анаң немесе әкеңде Аллаға ұнамайтын дінге қайшы бір амал болса, сен оны келіп имамға, ұстазға немесе бауырыңа келіп, менің әкем мынандай еді, менің анам мынандай еді деп тікелей айтуға ұялу керек. Үшінші жақпен сұрау керек. Егер бір адамның анасы мынандай болса, егер бір адамның әкесі мынандай болса, ол бала мынандай әрекет жасаса қалай болады, немесе оған қандай мәміле жасау керек деп қойсаң, сен өзіңнің әкеңді, анаңды жақсы көрген боласың. Түсінікті болды ма? Қанша жерден, қай жерге барып, қай тауда асып кетіп, қандай мансапқа отырсаң да, қандай білімге ие болсаң да, ата-анадан асып өте алмайсың да бәрібір. Мықты болсаң, ата-анаңа дұға қыл, болды. Себебі бұл дүниеде олардан асқан сізбен бізге мейірімді болатын адам жоқ. Надан екінші түсінік солай шығады. Өзіңе мейірімі мықты болған адамды немесе затты, саған мейірімі төмен болған немесе мүлде мейірім көрсетпейтінге барып шағымдан болу керек. Анаңды бауырыңа шағымдан болу керек. Алланы басқа жаратылысқа шағымдан болу керек. وَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ تَكُنْ مِنْ أَهْلِ خَاصَّتِهِ. Екінші өсиет айтады: Аллаһтан жәрдем сұра, Алла Тағаланың арнайы таптағы құлдарынан боласың дейді. Арнайы таптағы құлдарынан. تَكُنْ مِنْ أَهْلِ خَاصَّتِهِ. Бізде жалпы ислам шариғатында ғұламалардың арасында мынандай бір түсінік бар. Аван деген нәрсе бар, сосын хавас деген нәрсе бар. Термин де екеуі. Бұны былай қазақша түсіндіретін болсақ, алам деген қарапайым білімі жоқ қатардағы мұсылмандар. Ал хавас дегендер екі түрлі мағынада түсініледі. Бірінші ғалымдар, екіншісі әулиелер. Соны айтады мына жерде. Егер сен жәрдемді тек Аллаһтан сұрайтын болсаң, сен Алла Тағаланың ерекше сипаттағы құлдарының ішінен боласың дейді.
қарапайым қатардағы мұсылмандар емес ті. Білімің болса, білімі бар ерекше әулие құлдардың қатарына кіресің. А білімің жоқ болып тек Аллаһтан жәрдем сұрайтын болсаң, онда білімі жоқ болса да тек Аллаһқа жүрегі байланған, Алланың досы болған әулие, тақуа, ықыласты құлдардың қатарынан боласың. Бұл жақсы нәрсе емес пе? А себебі қияметте Аллаһ Тағаланың алдында бұларға арнайы Аллаһтың берілетін ризықтары бар. Барлық мұсылмандарға махшарда барлық адамзат жиналады. Сол жерде мұсылмандардың тобының шығатын бір бөлегі бар. Сол мұсылмандардың ішінде тағы ерекшеленіп шығатындар бар. Түсінікті болды ма? Сол ерекшеленетіндердің ішінде де тағы да ерекшеленіп пайғамбардың жанында отыратындар бар да. Түсіндіңіздер ма? Бұл бәрі Құранның аятынан шығып жатыр да. Махшардан былай бастасақ, қысқаша есіме түскенін айтайын. Адамзаттың барлығы қабірден тіріледі. Қабірден шығады сүр үрленуімен. Исрафил періштенің екінші сүр үрленуімен. Сонда бір пайғамбар өзінің екі адаммен, бір пайғамбар үш адаммен, бір пайғамбардың артында адам жоқ. Осылай келе жатады әрбір пайғамбарлар. Пайғамбар сосын бірде бір топ адамды көреді. Менің үмметім-ау деп тұрған кезде пайғамбар сосынға хабар айтылады. Жоқ, ол сенің үмметің емес. Сонда пайғамбарым сосын айтады, жаныма қарасам, көк жиекке қарасам, бір сауадул азам келе жатыр дейді. Ол өте көп, қара құран топта, өте көп. Мынау сенің үмметің дейді сонда. Сонда сол пайғамбар сасының үмметі, қияметте ең алғаш болып тірілетін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам. Түсіндіңіз ба? Пайғамбарымыз өзі айтады, мен пайғамбарлардың соңғысымын, қияметте ең алғаш болып тірілетін менмін дейді. Түсінікті болды ма? Жәннатқа да ең бірінші кіретін менмін дейді. Сол үшін бәріміз пайғамбарымыз сосын бұл кезде Кәусар бұлағының, Кәусар бұлақтың басында күтеді бізді. Әр пайғамбарлардың өздеріне берген бұлақтары болады, соның басында күтіп тұрады. Біздер пайғамбар сосын келе жатамыз. Ана хадисте айтады, періштелер келіп кейбіреулерді қуа бастайды ішінен. Түсіндіңіз ба? Пайғамбарымыздың үмметінен болып келе жатқан топтың ішінен періштелер қуып шығарып тастайды кейбіреу. Бәрі келмейді пайғамбардың алдына. Біреулерді қуып шығарады. Сонда пайғамбар сосын сұрайды ғой. Олар неге қуып жатсың? Менің үмметім ғой дейді. Пайғамбарымыздың шапағатын сұраймыз ғой, білесіздер ме? Мына азан дұғасында. Ати Мухаммадан ил уасилата вал фадила ва баъс мақама махмудан иллази ваатта деп. Варзуқна шафаат деп кейбір жерлерде қосып жүреді, бірақ осы дұғаның өзін жасау. Аллаһумма раббе хазихи дауати тамма вас салати ал қаима. آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وصدغانың өзі бізге шапағат алып береді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннеттерін жасау бізге шапағат алып береді. Пайғамбарымыз тек бір ақ жерде шапағат қылмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның 4-5 жерде шапағаты бар. Оның біреуі осы біздің қабірден шөлдеп тірілген кезде Кәусардың басына барып пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның мүбарак қолдарынан су ішу. Сол бұлақта. Хауыздан. Сонда оған келмей жатып пайғамбар сосын қуады, жаңа періштелер қуады дейді да біразын. Сонда сұрайды ғой, бұлар менің үмметімнен болды, не үшін қуып жатсың дегенде періштелер пайғамбарым сосын айтады. Олар сен кеткеннен кейін дүниеден, сенің артыңнан олардың не жасағанын білмейсің дейді. Олар не жасапты дегенде, олар сенің жолыңнан басқа жолды адастырып тапты дейді. Яғни бидғат иелері болды деген сөз. Түсінікті болды ма? Сүннеттен алшақтап, яғни әхлі сүнна вал жамаа емес, олар әхлі бидаа болды деген сөз да. Бидғатшылар болды дейді. Олар сенің үмметіңе лайықты емес деп олардың бәрін қуып шығады. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хауызға келіп, қолынан су ішіп шөл басуы да. Ары қарай солай оқиғалар жалғасады. Махшар болады. Махшарда да Аллаһ Тағаланың осы момын құлдардың, мұсылмандардың кейбіреулерін ерекшелеп алып қояды. Күн сондай ыстық болып жақындайды, адамдардың тері шыққаннан өз терілеріне өздері шомылады деп айтады ғой. Барлық жалаңаш күйде болады, бірақ олар бір-бірінің денесіне, әуретіне қарауға мүмкіншілік болмайды. Қияметтің белгісін сипаттағанда айтады ғой, ол күн кісі өзінің бауырынан қашады, өзінің досынан қашады, өзінің әйелінен қашады, бала шағасынан қашады, ата-анасынан қашады. Себебі не үшін? Мені көріп қалып жағама жабысып ақысын сұрамайса екен деген сөз. Көршіңнен қашасың. Барлық осы дүниеде араласқандардан қашасың. А сонда Аллаһ Тағала белгілі бір өзінің ерекше құлдарын не істейді? Сақтап алып қояды.
Ол жерде құтқарыл. Одан өткеннен кейін Аллах Тағала сол ерекшеленген құлдардың ішінде тағы да ерекшелік біреулерді шығарады. Олар кімдер? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Аллах Тағала Құранда айтады. Біз сені және сенің үмметіңді қияметте пайғамбарлар мен өздерінің үмметінің арасында куә ретінде қоямыз дейді. Құдси хадисте айтылады да бұл. Сонда барлық үмметтер өздерінің пайғамбарларымен келіп kim peygamberin artına yerdi, yermedi, sol nersede cevap beru barısında bizdin peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem min peygamberimizin ümmetinin arnayı belgili bir toptağı adamlar peygamberin janında oturup olardın rasmen de mesela Nuh bolsa Nuh peygamberin artına yergen yermegendik doğrasında kuager retinde oturat deydi. Bular erekşelerin içindeki erekşe adamdır. Olardan da erekşeler var kimdir? Есепсіз, сұраусыз тікелей жәннатқа кіріп кететіндер бар. Есеп сұрақтан өтіп барып жәннатқа кіретіндер бар. Есеп сұрақтан өтіп барып тозаққа түсіп сосын жәннатқа кіретіндер бар. Тозаққа түскеннен кейін мүлдем шықпай қалатындар да бар. Олар енді мұсылман еместер де. Біз білеміз, жүрегінде иманы бар болып, Аллаһтың алдында иманы қабыл етілген адам ешқашан тозақта қалмайды. Иман оны тозақта тастамайды. قال عبادة بن صامت رضي الله عنه صحابة عبادة ابن صامت رضي الله عنه في وصيته لابنه وزن بلاسنا وصية تايتو بارسنا بلاي دي بايتات من جخصلاب جاتتا والنزر وصية تايتو ديگن دي بلسيزر ما باياغا اتادان غالغان بابادان غالغان بر دستر بار وصية ديگن درسي وصية تايتلغان بيت سيزرگا اتا بابانزدن اتا لارنزدن وصية تالغان بيدنزر وندا ياتا بولماد ما سيزرده Ondan ata olmasa siz sonda ata olunuzda sonda atalarda ömürge dayındak bitiniz. Müslüman adam her kaşan vesiyeti dayın jürü kerek. Sebebi ajal kaşan keletin biz bilmeymiz. Sol üçün her bir jürgen jürüsüngizde, jürgen jeringizde jaqsı vesiyetiñizdi aytıp jürüñiz. Baldarıñızğa, nemirelerinizge jaqsı vesiyetiñizdi aytıp oturuñiz. Erteñ aytasız go? Erteñ aytıp oturat olar. Ha, bizdiñ atamız bulay dep aytatın et. Äkem bulay dep aytatın et dep aytıp oturat da. Біздің өзімнің шаңырағымда үйде әкемізден, анамыздан қалған сөздер барды. Тірі ғой, арамызда жүр ғой кісілер. Бірақ әлі де бұлай сөзін тоқтатпай айтып отырады. Атамыздың кезінде кішкентай болдық, ондай өсиеттерді қатты нетпей қойдық та, бірақ олардың айтқан бізге анамыз, әкеміз жеткізіп береді қазір. Сенің атаң бұлай деп айтатын, әжең бұлай деп айтатын. Нағашы атаң мындай болған, нағашы әжең мындай болған. Пәлен апаң мындай болғаны бәрін айтып отырып Солар жеткізеді. Олардың не сөз айтатын, қандай адам болған, қай жердің биі болған бәрін жеткізіп береді. Солай жеткізу керек. Өсиет деген балаға деген сондай нәрсені айту керек. Қазір мен сізден өсиетті қысқаша көресіздер. Сахабаның өсиеті қандай? Пайғамбардың өсиеті қандай екенін мысал береміз қазір. Өсиет демекші жалпы көп қой өсиеттің ішінде. Мен өлсем, мынаны былай жасаңдар. Мынаны былай жасаңдар деген сияқты сөздерді айта бересіз. Мысалға, мысал ретінде айтайын. Балаңызға бір дастарханның басында үйде отырған кезде айтасыз. Мен егерде Алладан әмір келіп, кімнің бірінші кететінін білмейсіз ғой енді. Солай олай-бұлай болып кетіп жатсақ, менің мәйітімді, жаназамды кешіктірмеңдер. Оны сақтап қоймаңдар. Барынша жылдамдатып жерге көміңдер. Артымнан Құран бағыштап тұрыңдар. Қабірімнің басын зиярат қылып тұрыңдар. Мұсырларын тазалап, басыма ағаш отырғызыңдар. Оны қарап тұрыңдар, гүлегіңдер деп осындай нәрселерді жақсы-жақсы осы дүниеден үйренген жақсы сауапты нәрселеріңізді айтып отырасыз. Мен жүрген жерімді айтып жүремін жалпы өзімнің немді де, сіздерге де бәріңізге өсиет қылып алып қалыңыздар. Егер сіздердің араларыңызда жаным шығып кететін болса, немесе сіздер қатыса алатын жерде жаным шығып кететін болса, онда мен айтам көбісіне. Менің жаназама жаңағыдай медресе шәкірттері, білім алып жүрген шәкірттерді қатыстырыңыздар деп айтам. Бұл жақсы нәрсе да. Сондай білім жолында жүргендерді жаназама алып келіңіздер деймін. Қабірдің басына баратын кезде де алып барыңыздар, солар тастап кетпейді. Ол мейлі жас болсын, үлкен болсын, маңызды емес. Алып барыңыздар, менің қабірімді солар қазсын. Қабіріме солар түсіп көрсін деп. Себебі ол білім жолында жүрген шәкірттер, адамдар, олар Аллаһ Тағаланың жолында жүрген болып есептеледі. Алла жолында жүрген болады олар, шынайы. Себебі білім жолында, енді Алла жолында жүру дегеннің түрі көп қой. Бірақ олардың барлығына рия түсу қаупі бар.
Бирок билим жолунда жүрүп, Алланын жолунда жүргөн адамдарга риянын түсүү ол мүмкүн эмес деп айта албайбыз. Мүмкүн, бирок басым көпчүлүк риясыз болот ол жол. Себеби ол жолго кез келген адам чыдай албайт. Олардын жанында ар кашан перчилер канатын төсөп жүрөт. Түшүнүңүз ба? Жаңагыдай билим жолунда жүргөн адамдардын шакирттердин Алла олардын проблемасын чечип берип жүрөт. Олар не сураса Алла Таала кабыл кылат дугаларын. Олардын жолдоруна перчилер канатын жайып жүрөт. Типти аларга суудагы балыктар да дуа кылат. Энди сондай адам келип жаназага катышып турса, ол сенин кабырыңга түсүп турса, ол сенин кабырыңды казып турса, нур үстүнө нур эмеспи? Ол демек Аллах Тааланын оган тагайындаган перчилери менен бирге келет деген сөз. Ол дуа кылса Аллах Таала анын дуасын кайтармайт. Сенин жаназаңда дуасы кайтпайтын адамдар тұр да, сондай сипаттағы адамдар тұр. Жаназа деген дұға ғой өз. Ол сен үшін артында тұрып, жаназаңа келіп, жаңа дұғасын жасайды. Аллах Тағала оның дұғасын қабыл қылып, сені кешіріп жіберуі мүмкін. Түсіндіңіз бе? Сол үшін аз болсын, көп болсын маңызды емес, осындай адамдарды қатыстырыңыздар деп мен ылғи айтып жүрем. Бір өсиеттің бір несі де бұл да мысалы. Убайда ибн Самит өзінің баласын айтып жатыр, радиаллаху анху. Я бунайя, ей балам дейді. Азхири ляса мимма фи айди наси фа иннаху лгина. Адамдардың қолындағы нәрседен үміт үз, күдеріңді үз. Өйткені нағыз байлық деген осы дейді. Адамдардың қолындағы нәрседен үміт үзсең, нағыз байлық осы. Ва ияка, мына нәрседен сақ бол. Ва тамаа ва талаба аль-хаджати иля-нас. Адамдардан дәметуді және қажеттіліктеріңді адамнан талап етуден сақтан. Екі нәрсені айтты. Адамдан дәмету және бір қажеттіліктеріңді адамдарға айтудан, соларға барып жаңағыдай қол жайып сұраудан сақтан, фа иннахул фақр, өйткені нағыз кедейлік деген осы дейді. Түсінікті болды ма? Нағыз кедейлік деген осы дейді. Сол үшін бұл жерде байлық пен кедейлік деген нәрсе бар. Бұны ауқымды қып түсіндіру керек. Ислам дінінде үкім тұрғысынан алып қарайтын болсақ, байлықтың бәрі жаман емес. Байлықтың жақсысы да бар, жамандығы да бар. Кедейліктің бәрі жақсы емес. Кедейліктің жақсысы да бар, жаманы да бар. Ибн Хаджар аль-Асқалани рахималлахтың мынандай бір кітабы бар өзінің, Әл-Мунаббихат деген кітапта сахих хадистер мен сахих риуаяттар мен жинайды. Сол жерде мынандай бір сөзді айтады. Байдың тәкаппар болғанынан қарағанда байдың тәкаппар болғанынан кедейдің тәкаппарлығы жаман дейді. Түсіндіңіз бе? Себебі бай барына тәкаппар қылады, кедей несіне тәкаппар қылады. Түсінікті болды ғой, иә? Ал енді кедейдің сараңдығынан қарағанда байдың сараңдығы жаман дейді. Түсінікті болды ма? Бұл жерде адамдардың жаңағы халдеріне қарай отырып, олардың бар нәрсесіне жасаса мейлі ғой. Жаманды да жақсыны да. Жоқ нәрсеге жасаған адамдыкі дұрыс емес екендігін айтып жатыр да. Қарияның тәубе қылғаны жақсы да, қарттың тәубе қылғаны жақсы. Бірақ жастың тәубе қылғаны одан жақсы. Түсінікті болды ма? Себебі пенсияға шығып алайық. Біз жасарымыз жасадық енді деп жасағанша, жас күнінен Құдайға құлшылық қылып, тәубе қылып, Алладан алыстамай өмір сүрсе, ол Аллаһтың арсының көлеңкесінде болатын жеті топтың біреуі болады да ол. Жастайынан тәубеге келіп, иманға келгендер ол әлде қайда жақсы. Қарттардікі жаман деп атқан жоқпыз. Ол да жақсы да, бірақ анау жақсырақ. Қарттың орны бөлек, жастың орны бөлек. Аллах Тағаланың мейірімін қарасаңызшы. Қияметте пайғамбарымыз сосын айтып отыр. Алланың алдына бір қария алып келінеді дейді. Періштелер Аллах Тағалаға келіп, ол қарт турасында оның пәлен түлен күнәсі бар екендігі жайында Аллахта әлейіне бәрін білуші Алла Тағала. Бұл жерде бізге сабақ ретінде осындай бір оқиға жүріп жатыр да. Періштелер келіп хабар береді, оның мынандай күнәсі бар екен. Алла Тағала айтады, оны жәннатқа алыңдар дейді. Сосын жаңа періштелер айтады ғой, я Алла, оның мынандай күнәсі бар еді ғой деп. Сонда Алла Тағала айтады дейді. Оның анау ағарған сақалына қарап
Мен оны тозаққа тастауға үй алдым дейді. Сөйтті болма? Қарияны айтып отыр. Осы сөзден кейін пайғамбарымыз сосын сахабаларына былай деп тұрып айтады да. Осы сөзді жылап тұрып айтады дейді пайғамбарымыз сосын. Менің үмметімнің қариялары, ақсақалдары қашан күнә жасаудан үй алмаса, Алла Тағала оларды кешіруден ешқашан үй алмайды дейді. Оларды кешіре береді. Түсініңіз ба? Қарттыққа, қарияға берілген Аллаһтың өз мейірімі бар. Жасқа, жастыққа берілген өзінің мейірімі бар да. Ешқашан Алланың мейірімінен үміт үзбейміз. Алланың мейірімінен үміт үзсең, ол өмірдің мәнінде қалмайды да. Өмір сүрудің қажеті жоқ оны. Ешқайда қашып құтыла алмайсың бәрібір. Өмірден түңілесің де кетесің, шайтанның артына еріп кетесің. Убада ибн Самиттің мына сөзінен мен бірінші жаңа байлық түсіндірейін дедік қой. Байлық қашан жаман болады? Ол Алладан алыстатқанда жаман болады. Адам байлықтың артына жүгіргенде жаман болады. Соны Құдай көрген кезде жаман болады. Байлық қашан жақсы болады? Ол байлық Алла саған көтере алатындай қып берсе, ол нығметті түсінсең, ақсын беріп отсаң, зекет садақасын кедейлердің, мұқтаждардың көз ақсын беріп отсаң барлығына. Алла Тағаланың жаса деген нәрсесін жасап, адал еңбекпен, маңдай термен тауып отсаң, Алла оның берекесін беріп отса, байлықтың бұл жаман емес. Себебі сен бай емес болған мұсылманнан қарағанда дінге бір қадым болса да пайдан артығырақ деді. Жақсы емес па бұл? Бірақ міндетсінбеу керек та бұл. А бұл байлық дұрыс емес. Берген байлығынан беріп оны міндетсіну бұл дұрыс емес байлықтан да. Сол үшін Құдайдан байлықты сұрай бермей, Құдайдан хайырлы дүниені сұрау керек. Себебі байлықты сұрап-сұрап көтер алмай қалсаң, Алладан алыстатып берсе ол болмайды да. Бір сахабаның оқиғасы бар еді пайғамбар сол сын. Я Аллаһтың елшісі, дұға қылшы мен бай болайын деп. Ол дұға қылады. Пайғамбар сол сын оған дұға қылғысы келмеді. Себебі пайғамбар сол сын Аллаһтың қалауымен ол адамның қандай мінезді екенін білді. Оның малы көбейді, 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 соңында не болды? Оның малы көбейген сайын Меккеге сыймай далаға кетті да ол. Мүлдем пайғамбар сол сын жанынан алыстап кетті. Сен ойласаңшы, мешіттен емес. Дүниенің себебімен пайғамбардан алыстап кетіп тұр. Біз айтамыз ғой қазір күнімізде. Дүниенің көбейген соншалықты мешітке келмей қойдың ғой деп. Хотя бы құптанға келіп тұрсыншы деп айтамыз ғой. Дүние дүниесімен құптанға келе алмасаң таңға кел. Маңызды емес. Құптанға келіп шаршап ұйықтап қаламын дейтін болсаң, ұятың білсін, таңертең шайыңды ертерек ішіп, таңға келіп таң оқыда жұмысқа кет. Ақыр жұмыстан босамаймын дейтін болсаң. Ана сахабаны қараңыз, пайғамбардан дұға қыл деді да, оның дүниесі хайырсыз болды, оны Алладан алыстатып жіберді. Алла Тағаланың бізге хайырсыз қылған байлығынан ешқандай қажет емес. Бұл адамның бәрі бірде аш көздігі тоймайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтады, егер адамда Алла Тағала оған бір сай толы алтын берсе дейді, бір сай толы алтын берсе, адам оның екіншісін болғанын қалайды дейді. Оның аш көздігін топырақ қана тоқтатады дейді. Қабірге түскен кездегі бетіне түскен топырақ қана оны тоқтатады. Ал олай болмаса, адамның дүниеге деген қызығушылығы, аш көздігі тоқтамайды ешқашан. Алладан сол үшін сұраймыз, «Я Раббым, бізге хайырлы дүниеңді нәсіп етші» дейміз. Хайырлы қылып бізге, аз қылып берсе де адам білу керек, хайырлы болды ма, сенің көңілің тоқ болады. Сол міне хайырлы деген сол. Сенің барлық нәрсеңе жетіп тұрады ол. А хайырсыз деген, сен көп тауып жатсың, алып жатсың, бірақ жетпейді. Ішіңде бір проблема бар, шеше алмай жүрген. Уайымдарың бар. Анау бір ой келеді да бір ақымақтық нәрсе ғой, бірақ адамдар оны сезбейді өздері. Ақшасы көп та оның ше. Бір адамдар болады сонда, ақшасы көп, мансабы мықты да. Енді сондай ақшаң көп, мансабың мықты болса, сен неге қарапайым кедей сияқты өзің көкірегіңді керіп көшеде жалғыз жүре алмайсың? Жаныңда біреу өлтіріп кете ма, ұрып кете ма, тонап кете ма деп, жан жағыңның барлығында не жүреді? Сенің оққағырларың жүреді, басқа бірдеңе жүреді. Бұл өмірдің несі рахат? Олар соны рахат деп сезінеді. Дүниеуи мансаппен қарасаң, адамдар соған қызығады ғой, ана ақыранасы бар екен деп қызығады да. Ол рахат өмір сүре алмай жүр ғой бұл дүниеде. Қарапайым халықтың арасына келіп, тізесін бүгіп отыра алмаса бит. Бауырым деп бит құшақтасып, желкесінен қысып отыра алмаса, оның несі рахат, Ол мансаптан не пайда? Ол дүниеден не пайда? Ал келіп, үлкенмен де кішімен де арқа жарқалап араласқаннан ондай мансап болса, ондай байлық болса, оны Алла Тағала береке қылып берген деген сөзді оған. Оның мансабына да, оның байлығына да ешкім көз тікпейді да. Түсіндіңіз ба? Алла берді, берекесімен берді. Көз тікпейді. Ешкім таласпайды оған.
кезінде халифалар сияқты ғой, байлар сияқты. Шынайы байлық дегеніміз сол. Сенің көкірегіңнің байлығы, ішкі жан дүниеңнің байлығы. Шынайы кедейлік деген ол ашкөздік. Бұған бір мысал айтайық. Ибрахим ибн Адхам рахимаһуллаһты білесіздер ғой, көп бізге осындай керемет үлгі өмірімен қалған сопылықтың нағыз шынайы жолын ұстанған ғұламалардың біреуі Ибрахим ибн Адхам рахимаһуллаһ. Бұл кісінің лақап аты Абу Исхақ деп аталады. Исхақ деген баласы бар, Исхақтың әкесі деп айтады да, Абу Исхақ. Бір күні бір кісі келіп осы Ибрахимға айтады ғой, рахимаһуллаһ, ей Исхақтың әкесі дейді, менің саған бір берер қымбат шапаным бар еді, аласың ба дейді. Сыйлыққа берейін деп едім, алшы дейді. Ибрахим айтады оған, сен байсың ба дейді, бай болсаң алайын, ал өзің мұқтаж болсаң, кедей болсаң алмайын дейді. Ана кісі айтады, мен баймын дейді, шапан берейін деп тұрған кісі. Ибрахим ибн Адхам айтады, бай болсаң байлығың қанша дейді. Ол айтады, 2000 динарым бар дейді. 2000 динар деген сөз алтын ақша. 2 миллион доллар деген сияқты ғой. Бір жаңағыдай миллиардерлердің қатарында болып тұр, Forbes-тың ішінде бар адамды. Сондаймын дейді. Сосын Ибрахим ибн Адхам рахимаһуллаһ айтады, сенің осы 2000 алтын динар ақшаң 4000 алтын динар ақша болған қалайсың ба дейді. Ана келіп тұрған баймын деп тұрған адам айтады, әлбетте қалаймын дейді, 2000 4000 болған жақсы ғой. Сосын Ибрахим ибн Адхам рахимаһуллаһ айтады, олай болса сен бай емессің, сен мұқтажсың дейді. Ренжіме, шапаныңды ала алмаймын дейді. Түсіндіңіз ба? Шапаныңды ала алмаймын. Сол үшін байлық деген адамның, Алланың оған көп берсін, аз берсін, оның ішкі жан дүниесінің қанағат тұтып, ынсапты біліп, тынышталып, уайымсыз, қайғысыз өмір сүруі ғой. Ал кедейлік деген Алла оған қанша берсе бере берсін, маңызды емес. Ол Құдайдан сұраған шығар, соған ниет қылған шығар, кім неге ниет қылса соған жетеді деді ғой. Ол сондай сабақтарға қатысып, анау қазір бай болудың жолдарын үйретеді ғой, бірақ ішінде адамгершілікті үйретпейді одан. Оның ішінде тек байлықты үйретеді, адамгершілікті алып тастаған. Өтірік айту, біреуді алдай салу деген нәрселерді айтпайды оның ішінде. Баю үшін бетсіз болуың керек деп айтады да, болды, соны айтқысы келмейді, тек соны басқаша сөздермен айтады. А бетсіз болу керек десе адамның бәрі жаман түсінеді ғой, мынау жаман нәрсеге үгіттеп жатыр екен ғой деп түсініп қояды ғой. Сол үшін астарының барлығы сені өтірікке, сені жаңағыдай өзіңнің туысың болса да, өзіңнің бауырың болса да алдауың керек, әйтеуір сен баюың керек қой, болды. Ондай болсаң әлбетте бай боласың да, бетсіз бай боласың. Кімге керегі бар ондай байлықтың? Өзіңнен басқа ешкімге керегі жоқ. Сондықтан ғұламаларымыздың мына Харис Әл-Мухасиби рахимаһуллаһтың айтуы бойынша өзінің баласына өсиет қылды, адамдардың қолындағы нәрседен үмітсіз бай боласың деді. Түсінікті болды ма? Және адамдардың мұқтаждығыңды адамдарға айтып, немесе адамдардан бір нәрсені дәметпе, себебі нағыз кедейлік деген осы деді. Бұл өсиет осылай. Бұл сахабаның баласына айтқан өсиеті де, осы жерден қорытындылап пайғамбардың сахабасына айтқан өсиетін айтайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты ғой, Абдулла ибн Аббас радиаллаху анхума айтады, мен бір күні пайғамбардың артында мінгесіп келе жатыр едім дейді, көлікте артында отырған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, я гулям, ей балақай, инни уаллимука би калиматин деді, мен сені бір саған бір сөздер үйретейін бе деді, янфака, саған пайдасын тигізетін деді. Саған Абдулла ибн Аббас айтады, әлбетте я Аллахтың елшісі, үйретіңіз дейді. Сонда балдарыңыз болса өсиетті былай айтасыздар да, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтты, ихфазиллаха яхфазка, ихфазиллаха таджидуху туджахака деді. Маған бұл жер емес маңызды, қазір мына жақтан енді келеді. Ва иза саалта фасалиллах, ва иза стаанта фастаин биллах деді. Енді осы екеуін айтамын, қалған келесі сабақта айтамыз. Ва иза саалта фасалиллах, егер сұрасаң Алладан сұра деді. Ва иза стаанта фастаин биллах, ал егер жәрдем сұрасаң Алладан жәрдем сұра деді. Енді біздер пайғамбардың сахабасына айтқан өсиетінен сабақ ретінде өзіміздің баламызға ақыл айтып өсиет айтатын кезде пәленшенің баласымен ойнама, ананы өйтпе бүйтпе деп айтпау керек та, біздер былай айтамыз. Балам, бір зат керек болса Аллаға дұға қыл,
Bir жерің ауырса, Аллаға дұға қыл. Кәмпит жегің келсе, Аллаға дұға қыл да кәмпит сұра. Доп керек болса, қолың жайда, Аллаға қыл, кел мен намаз оқиым, намаздан кел бірге отырамыз да, сен дұға қыл, Алладан доп сұрасаң доп береді дейсіз. Көлік керек пе, кішкентай ойыншық машина? Көріп қалды ма? Балам менде ақша жоқ. Аллаға дұға қыл, саған Алла береді деп айтасыз да, сосын барып дүкенге барып, сол дұға қылған нәрсесін әкеп бересіз. Болды. Балаңызға айтып, даусын шығарып дұға қыл дейсіз. Сіз естуіңіз керек қой дұғасын. Бұл сондай тәрбие де балаға беретін. Ал балаңыз шынайы беріліп тұрып сұрайды ғой, бала көңілмен. Я Раббым, маған доп берші деп сұрайды. Сіз естисіз, балама доп керек екен дейсіз да. Сөйтіп барып, допты алып келесіз барып. Сенің Раббың дұғаңды қабыл қылды. Енді осылай келесі керек нәрсені маған сұрай бер деп айтасыз. Сөйтіп енді балаңыз бір күн сұрап-сұрап келіп, крутой бір зат сұрап қалуы мүмкін ғой, өзінде машина жоқ, көлік жоқ. Құдайға дұға қылып алып, я Раббым маған көлік берші деп сұрауы мүмкін ғой. Мінезің көлік деген сияқты. Сұраса айтасыз да, ол кезде түсіндіріп айтасыз. Балам, сенің Раббың бұл дұғаны қабыл қылды. Бұл беріледі саған Құдай қаласа. Бірақ өз сәтімен келеді. Бұл бүгін ертең емес. Уақыты келген кезде беріледі деп, осылай өсиет айтып, балаға осылай түсіндіру керек. Мынау Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәламның артында отырған Абдулла ибн Аббас балаға айтып жатқан өсиеті осындай. Біздердің Пайғамбардың өмірінен тәлім алып, балаға айтатын өсиетіміз осындай болу керек. Аллах тағала баршаңыздан разы болсын. Алла біздерге тауфиқ берсін. Алла адасудан сақтасын. Субханакаллахумма бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк. Алхамдулиллахи раббиль аламин.